Қызып тұрған майға күрішті салып пісіріп көріңіздер, өте дәмді болып шығады және де езілмей әдемі болып піседі. Ең алдымен қызып тұрған майымызға етімізді салып, жақсылап қуырып аламыз. Етті солонка түрінде турап салсаңыздар болады. Оның үстіне пияз қосып тағы да жақсылап араластырамыз. Қызанағымызды, дәмдеуіштерімізді саламыз. Мына жерде менде Чонгустамның арнайы дәмдеуіші халал сертификатталған. Жоғарыда көрсетілген номерге хабарласып тапсырыс берсеңіздер болады. Жақсылап қуырып алғаннан соң үстіне аз ғана су құямыз және де осы суда етіміз толықтай піскенге дейін бұқтырып қоямыз. Етіміз піскеннен соң болгар бұрышын және де қияр салып жақсылап араластырамыз. Жарты ас қасық соевый соус қосып тағы да араластырып қақпағын жауып 5 минутқа қалдырамыз. Енді қызып тұрған майға жуылған күрішімізді салып жақсылап қуырып аламыз және де қайнап тұрған су құйып қақпағын жауып газдың ең төмен отында 20 минутқа бұқтырамыз. Осы аралықта күрішіміз толықтай піседі, ешқандай езілмейді, әдемі болып шығады қыздар. Және де ыңғайлы ыдысыңызға салып, дәл осылай отбасыңызға әдемі етіп ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады қыздар. Міндетті түрде рецептпен жасап көріңіздер. Сіздердің отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Парақшамды жоғалтып алмас үшін дәл қазір тіркеліп алыңыз.